Енді біреу сұрақ қойыпты, жұмыс вақтада 56 күн шаршап жүргенде жағдай құптан намазын ертерек уақыттан бұрын оқи берсе бола ма дейді. Есіңізде болсын, сапарда болсын, сапардан тыс болсын, еш уақытта намазды уақытынан бұрын оқуға рұқсат етілмейді. Неге? Өйткені сіз намазды уақытынан бұрын оқсаңыз, әлі сіз еш нәрсе болмаған уақыт, әлі ешқандай не дейді, болмаған, кірмеген нәрсе оқып жатқан сияқтысыз. Сізге әлі міндеттелмеген. Ол, мәселен, құптан намаз уақыты кірерден бұрын құптан намаз оқсаңыз, сіз жай нәпіл намаз оқыған боласыз, құптан намаз оқыған боласыз. Неге? Өйткені құптан намазы уақыты кірген кезде сізге парыз болды. Уақыты кірген кезде сізге міндетті болды. Алла тағала инна салата канат алил муъминина китабан мавқута деген, яғни шын мәнінде намаз ол момын мұсылмандарға белгілі бір уақытылы жазылған парыз деген. Уақытылы, уақытын алдын ол сізге парыз болған жоқ. Демек қандай қиыншылық, қандай болсын, уақытын алдын оқып қоймайды. Ал ол енді, мәселен, сіз құптан намазының таң намазына шейінгі уақытыңыз бар. Таң намазы уақыт кіргенге дейін уақытыңыз бар. Яғни соңғы уақытына кешіктіріп оқу мүмкін әрине. Бірақ сол уақытқа шейін уақытыңыз бар. Егер шаршайтын болсаңыз, сол уақытқа шейін не қылыңыз көріңіз. Сондай жағдай, бірақ уақыты кірерден алдын ешқандай намазды оқуға болмайды.